Нормально, короче. Опа, ема, тағы да лего түсті, достар. Ема. Not a stop, watch shit don't never stop. Егер ақша ұтқың келсе, видеоны соңына дейін қара. Типа мини конкурс ұйымдастырып жатырмын, в общем. Соңына дейін қара, короче. Барлықтарыңызға сәлем, достар, сендермен Азик. Және, достар, бүгін біз 30 стардроп ашатын боламыз. Оның 20-сы мега копилкадан, ал 10-ын мен Бравл Пасстан жинадым, короче. Кәдімгі заттарды алып алайық, и мен қазір сіздерге бір тактика көрсететін боламын. Сол тактикамен, может быть, нормальный заттар түсетін шығар деп ойлаймын енді. Так, все, достар, міне, бәрін дайындап қойдым. 30 мыңнан лего ашатын боламыз және бірінші Бравл Пасстан приздарды ашып, кейін мега копилкадан ашатын боламыз. Вот, достар, мен сіздерге қазір тактика көрсететін боламын. Осылай профильға кіресіздер де, леголардың аватаркаларын бүйтіп басып тұрасыз. Именно леголардың. Қазір, может, бір нәрсе түсіп кетуі мүмкін, күшті бір нәрсе. Ал, кеттік, ал. Үш. Índio come xota, índio come. Ема, как раз осы пассивка керек еді, ё-моё. Так, пожалуйста, бір нормальный скин түссін хотя бы. Нормально пойдет. Хотя мен Воронмен ондай көп ойнамаймын. Енді, в общем, мега копи... ой, мега копилка ашатын боламыз қазір. Сағат 2 болғанын күтіп отырмын. Міне, достар, в общем, мега копилка ашып жатырмын. Ана шошқаны түсірейін деп едім, бірақ Суперселлдан, ой, осы Бравл Старстан шығарып жіберді мені. Так что шошқасыз бастап отырмын. Так, өйстіп сразу бүйтіп басып аша береміз. Енді пока что, о, лего. Лего түсті уже. Қазір не түседі екен? ПМ-ға скин. Нормально, нормально, короче. Опа, ема, тағы да лего түсті, достар. Ема, что-то сегодня мой день ғой, короче. Так, Сэндиға скин, нормально. Бірақ мен деген ана черный скинді алғым келіп жүр. Қара Сэнди бар ғой, негр, короче. То есть басып аша берсеңіздер, достар, сізде шанс көп болады лего түсуіне. Мен каждый раз осылай ашам. Осылай ашқанда бір немесе екі легодай түседі осылай. Тез тез ашып тастаймыз, короче. И бізге нормально. В общем, нормально заттар түсті деуге болады. Егер де 100 теңге ұтқыларыңыз келсе, видеоны до конца қараңыздар. Анда құпия сөз жасырынған. Егер соны бірінші болып тапсаңыз, мен сізге Каспиіңізға 100 теңге лақтырып жіберетін боламын. Номерлеріңізді, Каспи номерлеріңізді комментария жазып кетіңіздер. Сонда салып жіберетін боламын. Сіздермен бірге болған мен, Азик. Амандықта жүздескенше, сау болыңыздар. Это реально мегалодон! Сынасына учениктерің айтса, бля, екі раунд зажимать етті. Жанында кім бар? Серікбол. Бізбен бірге Боти мен Теңбілшердің циркіне барасыңдар ма? Қотам жеме жаныңды. Do ba do ba do. Ba do ba do ba do ba do ba. Э, братишка, да. Э, ёб твою мать, да иди нахуй! Do ba do. Е, мынау күн неғып суып кетті? Путин ракета ұшырған. Кім дейді? Путин, главный мистер россиян. Video más para perder el tiempo, me voy a comer un pollo entero para dar. Anda pa'l carajo, pero ¿qué es lo que está pasando aquí?